Өй, чошыма, брат, чошыма. Оят жібердік па? Сіз сонда су жуан солай атқарасыздар ма? Су жуан солай атқарасыздар ма? Сіз тоғы жетіп тұрыңыз тағып алыңыз. Неше түрлі андай нелер болып қалмасын ертең. Жабылып кетті, тұрып кетті деп сол. На всякий случай. Әйтпесе ондайды арыз түскен үстілерімізден. Біз сізді оятқан жоқпыз. Напарнигіңіз оят. Қатты оят жібердіңіз ғой, есі шығып кетті ғой. Болмайды ғой. Жүрек тоқтап қалса. Кішкене ақырын оятсаңыз болады ғой. Жас па, сізден жас па? Службаны осылай атқарған дұрыс па? Үйтіп жалғыз біреуіңіз ұйықтайтыңыз, біреуіңіз жұмыс істейтін болса, жалғыз істей берсеңіздер сонда. Сол дұрыс болады ғой. Үлкен кісіңіз жұмыс еткізіп қойып, өзіңіз ұйықтап отырсыз. Пенсия қалтаңда ма? Жоқ, сұрап отырмын, қалтада ма, жақын ба? Пенсия жоқ. Тегі, неңіз жаман ғой тегі, жай сұрап отырмын ғой. Қой, бұлай. Біз адам сияқты келдік, бұл түсіріп отырмыз. Тоқыдатқан жоқпыз, оятқан жоқпыз, жай келдік, спышканы қостық, қарадық. Дұрыс қой, машина ұрған жоқпыз, ешкімді оятқан жоқпыз. Машина не үшін ұрасыз? Жоқ, енді бар ғой сондай бар, тоқыдатып оятатындар, дұрыс па? Келдік, жай түсірдік, сіз өзіңіз жота, қайтесіз соны, жай сұрап отырмын сізді. Пенсияңыз қалтаңда ма, сізді демалдырудың орнына, жастар өздері ұйықтап отыр. Мен көріп тұрғандай, 0463 08 борттық номер 032. Міне мынау инспектор ұйықтап отыр. Куәлігіңізбен таныссақ бола ма, или көрсетпейсіз ба? Жоқ, жарайды оны. Көресіз ғой өзіңіз, ұйықтадыңыз ба, ұйықтамадыңыз ба? Просто сіздің куәлігіңізбен таныс жіберсек бола ма? Жоқ, сіздікі керек емес, мына кісінікімен таныс болсақ. Бұл кісі жұмысын атқарып отыр, өз көзімізбен көрдік. Көріп тұрған жоқпын. Кожамжаров Қайсар Оразбекович, инспектор службы патрульной полиции Баймурзин берген 25 жылдың 05 айына дейін. Все, жақсы. Жақсы, онда ренжімеңіздер, я? Жақсы уақытта келсейік, ал мен айтқаныңыз келсін. Так, мынау құйықтың подъемы өздеріңіз көріп тұрғандай. Мынау көлік құралы, бұлай. Шериф деген мынау үстінде камера бар. Осы бағыттағы нелерді түсіріп тұрады. Көліктерді, жылдамдықты асырған көліктерді түсіріп тұрады. Бірақ өздеріңіз көріп тұрғандай. Ұйықтап атады.